Сабақтың тақырыбы мөлдір денелер және материалдар. Жаратылыстану 2-сынып. Мақсаты мөлдір денелер және материалдар туралы түсінік. Суреттерді салыстырып көрші. Мөлдір және мөлдір емес денелерге қайсысы жатады деп ойлайсың? Суретті салыстырыңдаршы, балалар, нені байқадыңдар? Дұрыс, балалар, стақанның ішіндегі сүт көрініп тұр, ал шелектің ішінде не бар екені бізге көрінбейді, иә? Суреттерді мұқият қарап, мөлдір заттар қандай материалдан, ал мөлдір емес заттар қандай материалдан жасалатынын анықтап көр. Төмендегі кестені дәптеріңе сызып алып, тапсырманы орында. Оқулық пен жұмыс. 77-ші бетті ашып, мәтінді түсініп оқып, суретке қарап, сұрақтарға жауап бер. Үйде хан шатыр туралы мәтінді оқып, талдау жасап кел. Мөлдір және мөлдір емес материалдарға бір-екі мысалы ойлап тап.